Бүгінгі практикалық дағда жүрек аскультациясы. Жүрек аскультациясының негізгі 5 нүктесі болады. Ең алғашқы нүкте ол бұғаны орта сызығы бойынша жүрек ұшы түрткісін табамыз. Жүрек ұшы түрткісін тапқаннан кейін фонендоскоп арқылы тыңдаймыз. Бұл жердегі тыңдауымыз митральды қақпақшаны тыңдау. Келесі тыңдайтын нүктеміз төс қыры бойынша оң жақтағы екінші қабырға аралықты тыңдаймыз. Бұл жерде тыңдау нүктесі аорта қақпақшасы. Дәл осы бетке симметриялы түрде өкпе сабауын тыңдаймыз. Семсер тәрізді төс сүйектің негізінде біз 3 жармақшалы қақпақшаны тыңдаймыз. Және осы төс сүйегінің сол жақ қырында 3-4 қабырға аралықта біз Бойткин РБ нүктесін тыңдаймыз. Жалпы бізде ендігі осы жүрек аскультациясының қорытындыға келетін болсақ, жүрек тондары анық, ешқандай патологиялық шулар жоқ.